Президенттің мемлекеттік сапары барысында Қазақстан-Әзірбайжан инвестициялық қоры құрылатыны белгілі болды. Бұл туралы арнамызға берген сұхбатында Самұрық-Қазына акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Нұрлан Жақыпов айтты. Оның сөзінше, қор Қазақстан мен Әзірбайжанның ортақ мүддесін көздейтін жобаларды қаржыландырады. Олардың арасында көлік-логистика саласы да бар. İnvestisyalık kor Ortalığı Azia elderi ekonomikasının türlü sektorlarındağı jobalarda karşılandıruğa mümkündük beret. Sondayaq, bül Türkiye'a, Bulgariya'a, Rumuniya'a jene Vengriya'a da qatısta. Bül bizdiñ Azerbaycanmen aradağı ariptestigimizde dağayta tüsöt. İnvestisyalık kor toluqtay komerciyalık sipatta bolğandıktan bizge jaqsı payda keled.